Баршаларыңызға сәлем қыздар, бүгін біз сіздермен өте дамды болып шығатын, ерекше тәсілмен жасалатын творожник с карамелью дайындайтын боламыз. Видеоны тамашаламас бұрын менің арнама жазылып, лайк басып, комментарияда өз ойларыңызды қалдырсаңыздар болады. Ең алдымен ыдысымызға 260 грамм ұнымызды електің көмегімен өткізіп аламыз. Кез келген затты пісірердің алдында електен өткізіп алғанымыз маңызды. Үстінен 150 грамм сары майымызды қосамыз. Егер сары май тоңазытқыштан шығатын болса, терканың көмегімен үгітіп алсаңыздар болады. Осылай үгітілмелі қамыр дайындаймыз, және де үстіне бір дана жұмыртқамызды саламыз. 120 грамм қантымызды қосамыз. Және де бір шай қасығында қамыр қопсытқышымызды салып, қамырымызды үйлеуді бастаймыз. Қамырымыз біздің өте жұмсақ болады. Осылай барлығын біріктіреміз, және де тоңазытқышқа 10-15 минутқа жіберіп аламыз. Бұл уақыттың аралығында біз ішіне салатын салмасын дайындаймыз. Ол үшін бізге 500 грамм сүзбе қажет болады, және де 2 дана жұмыртқа, 120 грамм қант, 100 грамм қаймақ қажет болады. Барлығын салып, блендердің көмегімен араластыратын боламыз. Егер де сіздерде блендер болмайтын болса, ең алдымен сүзбені електен өткізіп алып, өте ұсақ етіп аламыз. Және де қалған заттарымызды қосып, фенчіктің көмегімен араластырып алсаңыздар да болады. Массамыз басы біріккенше осылай блендермен араластырып аламыз. Салмамыз дайын, енді қамырымызды дайындауға кірсеміз. Осылай пергамент қағазының үстіне қамырымызды жайып аламыз. Ұн сеппейміз, қамырымыз өте жұмсақ, және де жабысқыш келеді. Жиырма бесте 15 размерлік формаға кесіп аламыз. Осылай артылған қамырларын, бортиктерін шығарып аламыз. Барлығын осылай түзулеп шығамыз, және де вилканың көмегімен тесіп шығамыз. Алдын ала 170 градусты қызыған пеште 25-30 минуттың көлемінде жақсылап пісіріп аламыз. Беті қызарып шығуы қажет. Бұл уақыт аралығында карамель дайындаймыз. Ол үшін бізге 150 грамм қант қажет болады. Ол қантымызды газдың орта отына қоямыз. Және де қасына ең төменгі отқа 120 грамм кілегейімізді қойып қоямыз. Қантымызды араластырмаймыз. Қантымыз кішкене еріген кезде үстіне ерімеген жерден азғана себелей отырып, ертіп алсаңыздар болады. Осылайынан еріп бастайды. Қатты араластырып жібермейміз, тек қана ерімеген жерінен аз-аздан қантымызды себелей отырып, ергенше осылай араластырамыз. Ерігеннен кейін ғана қозғасаңыздар болады. Еріп бастаған кезде тоқтамай қозғап отырамыз, және де бір келкі болғанша араластырып аламыз. Осылайынан бір келкі болып ериді, сол кезде ғана біздің ыстық сливкиімізді аз-аздан құйып отырамыз. Бұл уақытта абайлаймыз, қолымыз күйіп қалмас үшін аз-аздан құямыз, және де тез-тез араластырып тұрамыз. Мінекей осылай көпіршіктенеді. Барлығы біріккенше жақсылап араластырып аламыз. Осылай бірігіп бастағаннан кейін ғана 30 грамм сары майымызды қосамыз. Сары майымыз ерігенше жақсылап араластырып аламыз. Қанша көп қайнататын болсақ, біздің карамеліміз соншалықты қою болады. Егер арасында комочиктер қалатын болса, ситаның көмегімен өткізіп алсаңыздар болады.
Мінекей пирогымыз дайын, пирогымыз жылыды. Қатты ыстық емес, қатты салқын емес. Карамелімізді де кішкене суытып алып құямыз. Ыстық күйінде құймаймыз. Сары майы бөлініп кетуі мүмкін. 1-2 сағатқа тоңазытқышқа салып қоямыз. Сол кезде біздің үстіндегі карамелдеріміз қатады. Мінекей біздің пирогымыз дайын. Өздеріңіздің қалаларыңыз бойынша әсемдесеңіздер болады. Мен сахарный пудра септім. Өз жақындарыңызды осындай тәттілермен қуантыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.